Армысыздар, Алаутел арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тажмұханова. Қостанайда термопарк пен бассейндер ашылуда. Такси мен автобустар әдеттегіден бір сағатқа көп жұмыс істей алады. Осы және басқа бірнеше жаңа шаралар демалыс күндері қабылданды. Владимир Нечитайлы журналистермен қаланың периметрі бойындағы санитарлық бекеттерді алып тастау туралы шешімнің себептерімен бөлісті. Қостанай шекарасындағы санитарлық бекет жабылады. Жол ашық, бетон блоктар бір шетте тұр. Мұндай көрініс қызыл аймақ тұрғындары үшін үлкен қуаныш екені сөзсіз. Бірақ енді облыс орталығына кіру барлық ниет білдірушілерге ашық дегенді білдіреме? Владимир Нечитайлы иә деп жауап береді. Иә, қазір уақытта бекет жоқ, бірақ Қостанай рудный қалаларына кіруде әлі шектеу бар. Яғни қыдырып келу, қандай да бір отбасылық мерекелерге келуге тыйым салынған. Өткізу пункттерінде іскери қажеттіліктерге және іссапарларға келген адамдар ғана тексерілмейді, дейді Владимир Нечитайлы. Қостанай мен рудныйға бару кезінде адамдардың өздерінен тәртіп күтіледі, өйткені олардың сапарының себебін ешкім тексермейді. Аймақта ковид ауруының төмендеуіне байланысты осындай маңызды қадам жасау туралы шешім қабылданды. Деректер жағдайды түбегейлі жақсарту туралы айтуға мүмкіндік бермесе де, жағдайлардың азаюы байқалды. Қалалық қоғамдық көліктер мен таксилердің жүру уақыты 23:00-ге дейін көбейтілді. Сондай-ақ халықтың қозғалу уақытын 23:00-ге дейін арттырдық. Яғни түнгі 23:00-ден 6:00-ға дейін қозғалысқа әлі де шектеулер бар, дейді бас санитарлық дәрігер. Бұл шектеулер де уақытша болып табылады. 14 желтоқсаннан бастап облыс тұрғындары тәулік уақытына қарамастан елді мекеннің айналасында еркін жүре алады. Бірақ таксилер мен автобустар түнгі 11:00-ге дейін, сонымен қатар ойын-сауық мекемелерде осы уақытқа дейін жұмыс істейді. Бүгіннен бастап күшіне енген тағы бір өзгеріс – санаторийлер, спорт залдары мен балалар секцияларын ашу мүмкіндігі. Сауда үйлері жұмыс күні кешке 9:00-ға дейін, ал сауда және ойын-сауық орталығы 22:00-ге дейін жұмысын ұзартты. Термопарк те қайта ашылуда. Бірақ көптеген қала тұрғындары оны көп адам шоғырланған аймақ деп атайды. Сонымен қатар облыстағы музейлер мен кітапханалар жабық күйінде қала береді. Дегенмен оған келушілер саны әлдеқайда аз. Термопарктың ашылуына не себеп? Термопарк денсаулық сақтау орындарының бірі. Сондай-ақ су рәсімдері мен ванналар, массаж және тағы басқа. Сонымен қатар моншалар жабылған жоқ. Олар уақыт шектеулерімен үнемі жұмыс істеп тұрды, дейді Владимир Нечитайлы. Аквапарктер мен бассейндер де іске қосылады. Олардың барлығы шектеулер режимде және санитарлық нормаларға сәйкес жұмыс істейтін болады. Қабылданған шаралар қанша уақытқа созылатындығы апта соңында белгілі болады. Содан кейін эпидемиологиялық жағдайға байланысты облыстық санитарлық дәрігер жаңа қаулы дайындайды. Ол біздің аймақ тұрғындарының өмірін тағы бір рет түзетеді. Жеке пәтерлері, кеңсесі мен шаруашылық ғимараттар өртенді. Өткен демалыс күндері Қостанай облысында 6 өрт болды. Рудныйда мамандар бір подъезд тұрғындарын көшірді. Ал Наурызым ауданында өрттің ауданы 100 шаршы метрден асты және бірнеше ірі қара малды аман алып қалды. Толығырақ келесі сюжетте. Қостанай облысында өткен демалыс күндері төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері үшін оңай болмады. Бір күнде Рудныйда 2 өрт болды. Космонавт 21 даңғылында 4 қабатты қараусыз қалған ғимаратта, жертөле ғимаратында қоқыстары 4 шаршы метр аумақта жанып жатты. Өрт сөндіру кезінде 1973 жылы туылған азамат Әшімов құтқарылды. Өртті сөндіруге жеке құрамнан 11 адам қатысты, дейді өрт сөндіру қызметінің кезекшісі Игорь Мерц. Бірақ тағы бір хабарламадан соң Рудныйда құтқарушылар бүкіл кіреберісті, бірнеше ондаған адамды эвакуациялауға тура келді. Түнгі сағат 3-тер шамасында тұрғын үйдің жертөлесінде орналасқан пәтер иелері кооперативінің бірінің кеңсесінде радио телефон өртеніп, кейін қағаздар мен ағаш құрылымдары өртенді. Өрт уақытында жойылды, сондықтан көптеген шығындардың алдын алды. Жітіқарада келесі күні жеке аулада өрт шығып, 25 тонна шөп жанып кетті. Құтқарушылар бұл жерде өртті уақытында тоқтаталды және ол көрші құрылымдарға таралмады. Бірақ Наурызым ауданында аула есінің жолы болған жоқ. 130 шаршы метр аумақта 20 тонна шөп, қора мен шаруашылық құрылыстар өртенді. Өртті сөндіру барысында өртке қарсы қызметкерлер 7 бас ірі қара мен 12 бас ұсақ малды қорадан шығарды. Өртті сөндіруге Наурызым ауданының жеке құрамынан 7 адам, 2 бірлік өрт сөндіру техникасы қатысты, дейді Игорь Мерц. Барлық жағдайда зардап шеккен жоқ. Қазір оқиғаның себептерін мамандар анықтап жатыр. Мамандар тұрғындарға тағы да бір ескерту жасады. Өрттің пайда болуын болдырмаңыз. Отқа абайсыз қарауға жол бермеңіз. Өйткені мұның бәрі орны толмас, материалдық шығынға және адам өміріне әкеледі. Сондықтан өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауды ескертеміз, дейді Игорь Мерц. Құтқарушылар қыста өрт қаупі бар екенін еске салады. Өткен демалыс күндері ғана облыста 6 өрт оқиғасы орын алды.
Қостанылықтар өрттен кейін мемлекеттік көмек ала алмаймыз деп шағымданды. Мүліктің өртенгені үшін төлемдер тағайындайтын әлеуметтік қорғау бөлімдерінде тұрғындардан келтірілген шығынды тәуелсіз бағалау талап етіледі. Осыдан кейін ғана жәрдемақы тағайындалады. Бірақ мәселе әлеуметтік төлемдердің мөлшері іс жүзінде сараптама құнына тең екендігінде. Оның үстіне заңға сәйкес қостанайлықтардан аталған құжаттарды ұсыну талап етілмейді. Мемлекеттік қызметтер жөніндегі департаментке Қостанай қаласы мен Әулігөл ауданының әлеуметтік қорғау бөлімдеріне қатысты бірнеше шағымдар түскен. Шындығында өрттен немесе басқа табиғи апаттан баспанасынан айырылған қазақстандықтар мемлекет тарапынан көмек алуға құқылы. Әдетте ол 70 айлық есептік көрсеткіштен аспайды. Бұл ақшаны алу үшін бірнеше құжаттар жеткілікті. Бірақ қандай да бір себептермен әлеуметтік қорғау бөлімдері зиянды бағалау үшін тәуелсіз сараптама қорытындысын беруді талап етеді. Бұл норма республикалық шешімде де жергілікті мәслихатта да бекітілмеген. Егер сіз соншалықты заңға бағынатын болсаңыз, Қостанай қаласы мәслихатынан шешіміңізге өзгеріс енгізуін сұраңыз. Бірақ менің ойымша, депутаттық корпус оны қолдауы екіталай, дейді Асхат Ескендіров. Қостанай қаласының әлеуметтік қорғау басқармасы, мысалы, үйдің шатыры шынымен жанып кеткенін растайтын зиянды бағалау екенін көрсетті. Сондықтан олар сараптама талап еткен. Асхат Ескендіров төтенше жағдайлар министрлігі мамандарының есептері мүліктің өртенгенін растағанын анық айтады. Бағалау қиын өмірлік жағдайдың басталуының құжаттық дәлел емес. Ол келтірілген зиянды ғана есепке алады. 70 айлық есепті көрсеткіш бұл сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне әкеп соқтыратын үлкен көлем емес. Керісінше, сыбайлас жемқорлыққа мәслихаттың шешімімен қарастырылмаған қажет емес құжаттарды талап ету себеп болады, дейді мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Асхат Ескендіров. Айта кету керек, құжаттармен мұндай кідіріс тек екі әлеуметтік қорғау бөлімінде болған. Басқа ауданның мамандары тәуелсіз сараптаманы талап етпейді. Мамандар тәуелсіз бағалаудың құны әртүрлі шектерде өзгеруі мүмкін және кейде мемлекет төлейтін көмекке де жетіп қалады, деп қосты. Сондықтан көпшілігі ақыр аяғында әлеуметтік төлемдер тағайындауға өтініш бермеуге шешім қабылдайды. Мемлекеттік қызметтер департаменті бұл мәселені тезірек шешуге ниетті. Мамандар жалпы мемлекеттік қызметтер көрсетуде де талқылады. Қоғам белсенділері бақылау жүргізіп, көптеген заң бұзушылықтарды тапқанын айтты. Мысалы, білім беруде мектептер мен балабақшаларда балаларға электронды кезек әрдайым электронды бола бермейді. Белгіленген нормаларға қарамастан мектептер электронды түрде де қағаз жүзінде де өтінімдерді талап етеді. Телефон арқылы сөйлесу барысында алынған консультацияларға сәйкес Қостанай қаласының білім беру ұйым мекемелерінің 55% қосымша өтініштер талап етеді, дейді Грин азаматтық альянсының төрайымы Динара Өтебаева. Динара Өтебаева бұл мәселе тез шешіліп, қажет емес құжаттарды талап ететін мектептермен жұмыс жүргізілгенін түсіндірді. Ал денсаулық сақтау саласында қоғам белсенділері емханалардың жұмыс кестесінің сақталмайтынын байқады. Демек, осы бағытта шаралар қабылдау керек. Осы жылдың аяғына дейін Қостанай облысында балабақшаларға қосымша орындар енгізіледі. Бүгін таңда мектепке дейінгі мекемелер кезегінде 11 мыңнан астам бала тұр. Сондай ақ келесі жылдан бастап Қостанайда бірнеше қолданыстағы балабақшаларды қалпына келтіру және жаңа нысандардың құрылысы басталады. Қостанай облысы бойынша 11 мыңнан астам бүлдіршін балабақшаға бару кезегін күтіп отыр. Білім беру бөлімінде кезектің көп екенін айтты және оны жою үшін жыл бойына балаларға арналған қосымша орындар енгізілген. Нәтижесінде олардың саны 1166-ға жетті. Бірақ бұл көрсеткіш биылғы жылға соңғы емес. 90 айының соңына дейін облыста тағы 510 орын ашылады. Бұл мектепке дейінгі біліммен 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды көбірек қамтуға мүмкіндік береді. Келесі жылы жаңа нысандар салу арқылы бірінші кезектегі мәселені шешуді жоспарлап отыр. Бүгінгі таңда Қостанай қаласында әрқайсысы 280 орындық 5 балабақшаның құрылысын және қайта жаңартуда 2021-2023 жылдарға арналған жұмыспен қамтудың жол картасына енгізу мәселесі қарастырылуда. Сондай-ақ Жітіқара және Наурызым аудандарында бір-бір балабақшадан ашу, дейді білім басқармасының басшысы Зәурия Байменова. Болашақта Қостанай облысында жаңа мектептер саны да көбейеді. Ағымдағы жылдың 90 айының соңына дейін юбилейный мөлтек ауданында 1200 балаға арналған мектеп пайдалануға беріледі. Ал 2021 жылы барлық жұмыстар Қарасу ауылындағы мектепте аяқталуы тиіс. Келесі жылы да мектеп оқушыларына арналған жаңа білім беру мекемелерінің құрылысы бойынша жобалармен жұмысты жалғастырады. Олар Қарабалық ауылында және Қостанайдағы Береке мен Қонай ықшамаудандарында орналасады. Инклюзивті білім беру желісін кеңейту үшін жыл соңына дейін Қарасу ауданы мен Рудно қаласында Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің қорының көмегімен инклюзивті қолдайтын екі кеңсе ашылады. Ал Дара қорының көмегімен Рудно қаласында қыркүйек айында түзету кабинеті ашылды. Оны жылдың соңына дейін Арқалық қаласында ашу жоспарланды.
жоспарланып отыр, дейді Зәурия Байменова. Алдағы үш жылда облыста сыныптарды жаңарту жоспары жасалды. Мысалы, 2021 жылы 21 химия, биология және физика кабинеттерінде сондай-ақ 5 STEM зертханасына жабдықтар сатып алу жоспарланып отыр. Мұндай зертханаларда оқушылар робототехника, 3D модельдеу және бағдарламалаумен айналысылады. Мұндай жаңарту аймақтың бірнеше елді мекеніне бірден әсер етеді. Бұл Қостанай, Рудный, Лисаков, Арқалық қалалары сондай-ақ Жітіқара ауданы. Жоспар бойынша биыл 31 білім беру ұйымына турникеттер берілу керек болатын. Бүгінгі күні 17 орнатылды. Жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 15 мектепке турникет орнатудың арқасында асып түседі. Осы көрсеткіш бойынша Арқалық қаласы жоспарды асыра орындады. Бірақ сонымен бірге 5 аудан осы күнге дейін жоспарды орындамады, дейді Зәуре Байменова. Аймақтағы орнатылмаған турникеттер 30 желтоқсанға дейін орнатылуы керек. Қостанайда жаңа бокс мектебі есігін айқара ашты. Салтанатты ашылуы өткен демалыс күндері өтті. Жас боксшыларға арналған жаңа зал Қостанайдың еңбек сіңірген жаттықтырушылары мен танымал спортшыларына жағымды әсер қалдырды. Мектепте 200-ге дейін бала жаттығады деп жоспарланған. Қостанайда бокс мектебі ашылды. Ол КЖБ жағалауында орналасқан. Еңбек сіңірген жаттықтырушысы Василий Лавриненко жаңа мектепті сарай деп атайды. Жаңа ғимараттың кеңдігімен жабдықталуы оны таң қалдырды. Екі ринг бар. Бұл елестетуге болмайтын нәрсе. Мұндай залды салғандығы керемет, өте жайлы, дейді бокстан еңбек сіңірген жаттықтырушы Василий Лавриненко. Бокс мектебі 200 жас тәрбиеленушіні қабылдауға арналған. Тәжірибелі жаттықтырушылар жас спортшылардың талантын дамытады. Олар қазірдің өзінде жаңа мүмкіндік. Жігіттердің нағыз спорт жұлдыздары болып өсуіне мүмкіндік береді деп үміттенеді. Өйткені біздің облыстың көрнекті спортшылары да жаңа спорт нысанының әлеуетін жоғары бағалады. Бұл өте жақсы зал. Біздің Қостанайда осындай залдың болғанына таңғаламын. Барлығымыз мұны асыға күттік. Негізінде мұндай залдар Қостанайда болған емес. Менің ойымша бұл елдегі ең жақсыларының бірі. Мен мұндай залдарды әлі көрген емеспін, дейді Азия чемпионы Надежда Рябец. Негізгі бөлмеде 2 ринг залы және жертөле қабатында тағы 4 ринг залы бар. Оларда жаттығу мен жарыс өткізіледі. Бокс мектебін жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асырудың арқасында салды. Қостанайлық спортшылар бұл нысаны іске қосылуын көптен күтті. Сонымен бірге облыста әртүрлі спорт түрлерімен айналысуға бірнеше орындар ашуға дайындалып жатыр. Спорт нысандары тек облыс орталығында ғана емес, сонымен қатар аудан орталықтарында салынуда. Мысалы, Ұзынкөл ауданында біз жаңа спорт кешенін салып жатырмыз. Жангелдин ауданының Қорғай ауылында да. Лисаков қаласында теннис орталығын салып жатырмыз, дейді Архимед Мұхамбет. Қостанай облысында биыл барлығы 12 спорт нысаны жөнделді. Олардың ішінде 4 балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі және 7 стадион бар. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.